армысыздар тікелей ақпарат студияда дархан рахымжан сурдо аудармада шырын бұл. қызылордада екі бірім қыз көше шамдарын қасақана асындырды. олардың бұл әрекеті бенне бақылау камерасына түсіп қалған 12 жасы, 16 жастағы бұзақылардың кім анықталып қылмыстық іс қозғалды тергеу басталған кәмелетке толмаған балаларының мұндай әрекеті үшін ата аналары да жауапқа тартылуы мүмкін биыл елімізге он миллионда шетел азаматы келген көпшілігі тмд елдерінің азаматтары 196 тоқсан мыңы қазақстанда қалуды шешкен көші қон қызметі өкілдерінің айтуынша олардың қырық екі мыңы этникалық қазақ бұдан бөлек жарты миллионға жоқ шетелдік елімізде уақытша тұруға рұқсат алған басым бөлігі жұмыс іздеп келгендер ішкі істер министрлігі берген статистикаға сүйенсек сегіз айда алпыс мыңнан астам шетелдік әкімшілік жауапкершілікке тартылған оларға бір миллиард теңгедей айып айыппұл салынған заңға бағынбаған сегіз мыңға жуығы депортацияланған қазақ өзбек шекарасында сирек кездесетін құстарды заңсыз алып өтпек болған азамат ұсталды тексеру барысында оның тасымалдауға рұқсат құжаттары жоқ екен анықталған сондай ақ ветеринарлардың қорытындысында мәліметтер қате көрсетілген заң бұзушылық түркістан облысымен шектесетін гишт көприк бекетінде тәркіленген әндіржан облысында тұрғын облысының тұрғыны жиырма екі қырғауыл мен бес құсты өзбекстанға алып кірмек болған оның жүгін тінту кезінде кеденшілер тірі тауарды тапты тексеру барысында анықталғандай күдікті оларды шешенстаннан әкеле жатқан қазақстан аумағы арқылы өткізбек болғанда шекарашылар жолын кесті мән жай анықталғанша құстар ташкенттегі хайуанаттар бағына жіберілетін болды италияны алапат тасқын жайлады қырық сағат бойы дамылсыз нөсер жауын жауған елдің солтүстігінде мыңға жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді жауындатып жеткен борис дауылының соққысынан мектептер жабылды теміржол қатынасы шектелген соңғы мәліметтерге сай румыния польша чехия мен австрияда дүлей дауылдан қаза тапқандардың саны 24ке жетті еуропаның орталық бөлігін жайлаған алапат мен күрес мәселесі еуропарламентте де талқыланды еуроодақтың заң шығарушы органына мүше мемлекеттер табиғи апаттан шығынмен күреске тезірек қаржылай көмек бөлуге үндеді қажетті сома одақтың ынтымақ қорынан бөлінуі тиіс румыниядан бастап польшаға дейінгі аумақта жалындағанның бәрі жолындағының бәрін қиратқан дауылдан миллиардтаған доллар шығын келген шетелдік сарапшылардың айтуынша атом электр станциялары көптеген елдердің көмір мен газға тәуелділігін төмендетті сонымен қатар мыңдаған жұмыс орындарының ашылуына мүмкіндік берді халық саны өсіп энергетикалық сұранысы артқан елдер үшін айыз салуға жетті это энергетика атом электр қоршаған ортаға зиян тигізбейді ауаны ластамайды соңғы жылдары салынған атом электр станциялары энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ете алады энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ете отырып экономиканы жаңғыртуға да септігін тегізет. ал экономикалық модельдерді трансформациялау көптеген елдердің алдында тұрған міндет қазақстан республикасы президенті жандығы қазақстанның стратегиялық зерттеулер институтының тапсырмасымен демократия институты қоғамдық бірлестігі Айыз құрылысына қатысы зерттеу жүргізді сауалнамаға 18 жастан асқан 8000 респондент қатысы. олардың 59 бұтын оннан 2 пайызы дауыс беруге қатысуға дайын екен білдірген әрбір бесінші респондент әлі түпкілікті шешім қабылдамағанын көрсеткен бірлестік өкілінің дерегінше жалпы қазақстандықтардың 6 қазақстанда атом электрстан стансиасын салу идеясына оң көзқарас білдірген мұның алдында тамызда жүргізілген сауалнамамен салыстырғанда аэс салу идеясын қолдаушылардың саны 53 үш бүтін оннан бір пайыздан алпыс бүтін оннан 2 пайызға өскені байқалады қазақстанның 17 облысында соның ішінде оның, оның сыртында ә, республикалық маңызы бар астана алматы шымкент қалаларында сауалнамалар өткізілді ы сауалнама өткізу барысында біз планшет арқылы ә, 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 құрылғы қолдандық онда белгіленген сұрақтар бойынша ғана ә, сұрақтар қойып ә, респонденттердің жауабын алуға тырыстық қазақстан тәжікстан өзбекстан елдерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы мамандары мемлекет аралық кеңесте бас қосты өзара тәжірибе алмасты жиынға қырғызстан беларусь және ресей федерациясының бас прокурорлары да қатысты ақпарат алмасу өзара іс қимыл жасау және жемқорлыққа қарсы ортақ ұсыныстар әзірлеу сынды саладағы мәселелерді талқылады антикордың басшысы асхат жұмағали әріптестеріне активтерді қайтару және жемқорлыққа қарсы іс қимылдың озық құралдарын енгізу бойынша жүйелі шараларды таныстырды Түрк әлемінің ортақ әліпбиінің үлгісі жарияланды 34 әріптен тұратын ортақ түркі әліпбиі бакуде өткен түрк әлеміне ортақ әліпби комиссиясының үшінші отырысында таныстырылды сондай ақ осы жиында ортақ түркі әліпбиінің декларациясы жарияланды декларация латын графикасына негізделіп жасалған онда тілдердің ерекшеліктерін ескере отырып бір фонемаға бір әріп қағидасы ескерілген комиссия бұл шешімдерді түркі мемлекеттерінің ұйымына мүше және бақылаушы мемлекеттердің тиісті мекемелеріне ұсыныс ретінде таратпақ академия барлық мүдделі тарапты осы ұсынысты белсенді түрде қолдауға шақырып отыр түркі тілдес елдердің археологтары көне тарихымызға қатысты қазбаларды бірлесе жүргізуге мүдделі бүгінде түрк академиясының мұрындық болуымен түркі әлемінің қасиетті географиясы атты жоба жүзеге асуда әзірбайжанның шуша қаласында жиналған түркі әлемінің археологиялық ғылыми зерттеу институттары мен орталықтарының мамандары алдағы жоспарларды пысықтап жұмыс барысын талқылады негізгі мақсат түркі халықтарының діни наным сенімін тарихы мен мәдени ерекшеліктерін айшықтайтын маңызды археологиялық ескерткіштерді анықтау болып отыр басқосуда түркі елдері ғалымдарының тәжірибесін бір арнаға тоғыстырып археологиялық экспедициялар мен зерттеулер жүргізу мүмкіндіктері талқыланды соңғы жылдары түркі ғалымдары бірлесе жүргізген қазбалардың нәтижесінде Монголияның арханғай өңірінде көне көк түрік дәуіріне жататын мемориалдық кешенде табылған еді в прошлом году мы создали былтыр түркі академиясы археологиялық бағытында бір платформа құрған болатын оның негізгі мақсаты түркі елдеріндегі тиісті ғылыми орталықтар зерттеу институттары мен жекелеген археологтар арасында байланысты нығайту осы арқылы болашақта жемісті жұмыс істеу бүгінгі жиынға қатысып отырған сегіз елдің өкілдері қауымдастықтың негізгі бағыттарын анықтап бірлесе жұмыс істеу тетіктерін бекіттік қарағанды қаласында жошы ұлысының 800 жылдығына арналған ерекше экспедиция бастау алды талас ұлытау сарайшы атты республикалық тарихи этнографиялық зерттеу жұмыстары он күннің үшінде бірнеше облыстың тарихи кешендерін араламақ атап айтқанда ұлытау жамбыл қызылорда ақтөбе атырау облыстарында алтын орда мен жошы ұлысын тереңнен зерттеу түспек экспедицияның құрамына тарихшы ғалымдар географтар алтын орда мен археологтар керді. Жош жылысына қатысты тарихи мәдени ескерткіштерге зерттеу мен зерделеу жұмыстары жүргізіледі Жош жылысына бұл экспедиция жаңа бағытпен тың идеялар әкеледі біз осы экспедицияның нәтижесінде жинақталған материалдарға талдау жасап оны ғылыми мақала ретінде қазақстан тарихы оқулықтарына осы экспедицияның мақалаларын енгізуге тырысамыз әзірге осы ақпараттың келесі саны он жеті нөл нөлде мәліметін көріңіз Армысыздар студияда Мөлдір Абдрейм 42-тің 20-сы ғана орай болу мен таныс болыңыздар. Солтүстіктің басын бөлігінде күн ашық, Павладарда ғана өткінші жауын жауады. Петра Павыл мен Көкшетауда күндіз плюс 18, түнде плюс 2, Қостанай мен Павладарда күндіз 18-19, түнде 2-4 градус жоғары болады. Орталықта Қарағанда жаңбыр жауады, күндіз плюс 20, түнде плюс 5, жес қазғанда күн ашық, сынап бағынасы күндіз 22, түнде 6 градус жылыны көрсет. Шығыста жауын шашын семеймен үскеменде күнді 22, түнде 3 градус жылы болады. Батыста күн ала бұлты. Ауа температурасы орал мен атырауда күнді 22-24, түнде 7-9 градус жылыны көрсетсе, ақтөбеде түнде 3, күндіз 22, ақтауда түнде 14, күндіз 25 градусқа көтерледі. Оңтүстікте күн құбылмалы, талды Конайфта жауын жауат, екі ай күндіз 25-26, түнде 10-13 күраду шуғары болады. Таразда аздап жауын жауат, күндіз плюс 26, түнде плюс 15, Қызорда мен Түркістанда күн ашық, термометр бағаны күнді 25, түнде 10-12 күраду көрсет. Мегапостерде Шымкентте күн ашық алматта жауын шашын, күндіз екі ай 25, түнде Шымкентте 15 алматта 12 градус шуылы болады. Астанада көшпелі бұл шығады сынап бағанасы күндіз плюс 17, түнде плюс 6 күрадусты көрсет. Назар ыңызға рахмет арнадан алыстамаңыз